бірінші жарты жылында арналған жоспарына энергетика министрлігінің 10 іс-шарасы енгізілді. Мұнай-газ саласын даму үшін 7 шаралар енгізілді. Олар бірінші мұнай өндірудің нақты көлемінің индексін 103.8%-ға жету үшін мұнай өндірудің жылдық көлемі 81 миллион тоннаға дейін ұлғайтылады. Бұл қашағаннан 5 миллион тонна теңіз кен орнынан 27.5 миллион тонна қарашығанақ 11.8 миллион тонна болады. Бірінші жарты жылдығында 40.7 миллион тонна жоспарланады. Мұнайдың экспорты 65 миллион тонна құрайтын болады. Екінші, газ өндірудің физикалық көлем индексі 103.6%-ға жету үшін газ өндірудің жылдық көлемі 48.1 миллиард текше метрге дейін ұлғайтылатын болады. Бұл қашағаннан 3.1 миллиард текше метр, теңізде 14.4 миллиард текше метр, қарашығанақта 18 миллиард текше метр құрайды. Бірінші жарты жылдығында 24.5 текше метр жоспарланады. Газының экспорты 13.7 миллиард текше метр құрайды. Үшінші, көмір өндірудің физикалық көлем индексі 102%-ға жету үшін көмір өндірудің жылдық көлемі 100 миллион тоннаға дейін қамтамасыз етіледі. Бірінші жарты жылдығында 40.5 миллион тонна жоспарланады. Көмірдің экспорты 30 миллион тонна құрайтын болады. Одан ары іс-шаралар бойынша төртінші натуралды нысанда міндеттемелерді орындау ережелерін бекіту қашаған кен орны өнімін бөлу бойынша республиканың үлесін өткізден бюджетке түсетін түсімдерін механизмін пысықтауға мүмкіндік береді. Бесінші, солтүстік Каспийдің өнімін бөлу туралы келісім бойынша республиканың үлесін мемлекет атынан алушы өкілетті органда анықтайтын болады. Алтыншы, Ресей Федерациясының Қытайға мұнай тасымалдау көлемін ұлғайту үшін келісімдер жүргізілетін болады. Жетінші, Қазақстан Республикасына мұнай және мұнай өнімдерін жеткізу саласында Ресей Федерациясымен келісімге өзгертулер енгізілетін болады. Бұл мұнай өнімдері тізбесін реттеу құзыретін Қазақстан Республикасы және Ресей Федерациясының энергетика министрліктері деңгейіне тапсыруға мүмкіндік береді. Тұтынушыларды үздіксіз электроэнергиямен қамтамасыз ету үшін келесі шаралар қабылданатын болады. Бұл өңірлік электр желілік компанияларды ірілендіру бойынша үдерістен басталуын қамтамасыз ету үшін ұлттық жоспарын 51-ші қадамына сәйкес әзірленген электр энергетикасы мәселелері бойынша заң жобасы парламентке енгізілді. Тағы елбасының жолдауында берілген тапсырмаларды орындау үшін және өнеркәсіп бизнесті қолдау үшін жылу электростанцияларында және гидроэлектростанцияларында электр энергиясына шектік тарифтерді төмендету бойынша шаралар қабылданатын болады. Және 10-ші пункт, нұрлы жол бағдарламасының 2017 жылда солтүстік шығыс оңтүстік жобасының екінші кезең бойынша бірінші жарты жылдықта 360 шақырым электр тарату желілерін 100 шақырым салынатын болады.